Армысыр эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы студияда Мерлан Алтынбек. Бүгін қаралы күн. Бүтін халық Ақтөбедегі ланкестік құрбандарын аза тұтты. Ұлттық аза тұту күнін президент Нұрсұлтан Назарбаев жариялаған болатын. Жарлыққа сай мемлекеттік тулар төмен түсірілді. Телевидение, радиода, ойын-сауық бағдарламалар, жарнамалар тоқтатылды. 5 маусымда қалада 2 қару-жарақ дүкені мен әскери бөлімге қарақшылық шабуыл жасалды. Салдарынан 7 адам опат болды, оның 3-і әскери қызметкер, 4-і бейбіт тұрғын. 37 адам жараланды, көбі 66-55 әскери бөлім қызметкерлері. Ланкестікке қарсы операция кезінде 13 қылмыскердің көзі құртылды. 9-ы ұсталды, шабуыл теракт деп мойындалды. Ақтөбеде ланкестік қауіптің қызыл деңгейі жарияланды, ал елде қауіптіліктің сары деңгейі 40 күнге дейін күшінде. Қазақстан парламенті мәжілісінің депутаттары Ақтөбедегі терактіде қаза тапқан бейбіт тұрғындарды 1 минут үнсіздікпен еске алды. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттары Глеб Шегельский, Дания Еспаева, Құралай Қарекен, Сергей Симонов және Асылбек Смағұловтар бүгін Ақтөбедегі ланкестік оқиғалардан әскери қызметкерлер мен бейбіт тұрғындардың қаза болуына орай облыс әкімі Бердібек Сапарбаевқа көңіл айтты. Мәжіліс депутаттары азаматынан айырылған әр отбасының қайғысына ортақ. Біз қылмыскерлердің арсыздығы мен қатыгездігіне қапалымыз. Мемлекетіміздің ішкі саяси тұрақтылығын бұзуға бағытталған ланкестік іс-әрекеттерге жол берілмеу керек. Құқық қорғау орган қызметкерлерінің ланкестерді жазалау және көздерін құрту операцияларын қолдаймыз делінген хабарламада. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қызметкерлерімен қатардағы жауынгерінен айырылған 66-55 әскери бөлімінде бүгін қаралы митинг өтті. Майор Даниэль Майлыбаев, кіші сержант Берік Қалиев пен қатардағы сарбаз Досбол Сапарды әріптестері 1 минут үнсіздікпен еске алып, олардың ерлігі мәңгі ұмытылмайтын жеткізді. Әскери бөлім басшылығы оқиғаның қалай болғанын бүге-шүгесіне дейін айтып берді. 66-да 55 әскери бөлімінің қақпасы алдында 5-ші маусым күнгі атыс кезінде қаза болған майор Даниэль Майлыбаев, кіші сержант Берік Қалиев пен қатардағы жауынгер Досбол Сапардың суреттері ілулі тұр. Қаралы митингке жиналған жұрт гүл шоқтарын қойып шырақ жақты. Ал әскери бөлімші тыптыныш әскери бөлімнің қару-жарақ қоймасы мен клубына апаратын жолда майор Даниэль Майлыбаевтың оққа ұшқан жеріне гүл шоғы қойылған. Сәл жүрсек тағы да гүл шоқтары жатыр. Бұл жерде қатардағы жауынгер Досбол Сапар қаза болды. Екеуі де қарусыз, алаңсыз, қорғаныссыз жүріп қапыда кетті. Сағат 2-ден аса үшке тақап осы мынау контрольно-пропускной пунктта автобуспен шарбақты воротаны сындырып, осы мына біздің әскер бөліміне кірген қылмыскерлер 17 адам, олар қару меңгерді. Сол бірінші бастағанда біздің сарбаздармен біздің контрактілерді атып олар сол сөздерімен Аллаху акбар деп бақырып, сол олар келе жат, сол ана біздің сарбаздарымды атып жараланған. Әскерилерге қарсы тұра алмайтын сезген сәтте олар қаша жөнелген. Қарулы қақтығыс кезінде бір қылмыскердің көзі құртылып, тағы екеуі ауыр жараланды. Қазақстан Республикасы ұлттық ұланы бас қолбасшысының орынбасары Мұхамедқали Сатовтың айтуынша, барлығы 17 қарулыға қарсы күзетте жүрген 3 қызметкер тойтарыс берген. Өзгелері жалаң қол жүріп жараланды. Қазіргі күні 3-і ауруханада. Бізде қазір жараланған онда 7 адам болады, 7 адам болған контрактник пен сарбаздар. Вот қазір мен айтайын деп едім, осы мына больницаға қалған 3-і оның денсаулығы қазір тәуба жаман емес. Вот өзі мынау медицина жақтан біз оларға көмектің беріп жатырмыз, дәрі күлісі бар. Вот мен рахмет айтайын деп едім осы медицина жұмыскерлерге, өз жағынан көмектесіп жатқан, рахмет оларға. Вот а басқалар уже мәселе бірінші шықты. И өмірі жаман емес, қазір өмірі жақсы. Қазір осы оқиғаға байланысты тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Ал 66-да 55 әскери бөлімі қаза болғандар мен жараланған әскери қызметкерлер мен қатардағы жауынгерлерге әскери шен беру ұсынысын мемлекет басшысына жолдайды. Иә, осы біз қазір осы мынау тексеріс бітіреміз. И осы мынау біздің сарбаздарымыз, біздің контрактілеріміз сол ерлік көрсеткен, біз әделіп сол біздің ұлттық ұлан бас қолбасшымыз, біздің ішкі істер министріміз, вот елбасының алдында біз сондай мәселе
ходатайстап чыгабыз. Ал бүгүн аскерий бөлүм өз кызметкерлерин бир минут үнсүздүкпен эске алды. Каралы митингке катышкан облыс акимы Бердибек Сапарбаев алгашкы болуп тойтарыс берген, бар ауыртпалыкты аркалаган аскерий кызметкерлер мен жоңгерлерге алгысын айтты. Қазіргі күні әскери бөлім қызметкерлері қаза болғандардың жанұяларына ауыр жараланған әріптестеріне арнап есеп шот ашып қаржы жинап жатыр. Айман Болатқызы, Алтынай Сағындықова, Сергей Калашников, Тәулік. Ал жастар мен қарапайым қала тұрғындары Пантера қару-жарақ дүкенінің алдына гүл шоқтарын қойып, шырақ жақты. Бейбіт күннің тыныштығын тілеген олар 5-ші маусым күні болған қанды оқиғаны қорқынышпен еске алды. Ендігі тілек тыныштық, бірлік, ынтымақ. Бұл жағдай жақсы жағдай емес, не болғанда да. Біз өзіміз де көрген жоқпыз соғысты, балаларымыз да көрмесін деп тілейміз. Енді бұл қайталамасын. Барлық мына біз үшін өмірімізді, бала-шағаларымызды алып қалған азаматтарға көңіл айтамыз, қайырлы болсын дейміз. Бүгін бүкіл Қазақстан бойынша қаралы күн. Біз жастар өте қатты өкінішіміз, қойымызға сыймайды. Себебі біздің осындай азат елдің тұрғындары бейқам өмірде қапада опат болып отыр. Барлық жаңа қаза болған отбасыларға қайғырып көңіл айтамыз. Бұл тек қана бір отбасының ғана емес, бүкіл Қазақстанның, бүкіл мына бейбіт елді тыныш кесіп жатқан азаматтардың қайғысы деп білеміз. Пантера қару-жарақ дүкені қарулы топтың назарына іліккен үш нысанның бірі. Мұнда 35 жастағы Михаил Матросов қаза болған еді. Ол дүкенге балық аулайтын қармақ сатып алу үшін кірген. Сол сәтте қарулы топ басып кіріп сатып алушыны жаралады. Матросов оқиға орында қаза болды. Бейбіт күнде көз жұмған қарапайым тұрғынды бүгін ақтөбеліктер еске алып, оның отбасына көңіл айтты. Паллада қару-жарақ дүкенінде лаңкестердің қолынан қаза тапқан күзет қызметкері Мейірхан Тәжібаевтың отбасы қара жамылып отыр. Ұлымыздың артында ерлігінен басқа ештеңе қалған жоқ, дейді марқұмның қайғыдан қан жұтқан туғандары. 31 жастағы жігіт шаңырақ көтеріп те үлгермеген. Мейірхан Тәжібаев үш ұлдың кенжесі. 10 жыл бұрын анасынан айырылған ол әрдайым әкесін аяйтын, әрқашан қасыңда болам дейтін. Жедел сақшы күзет фирмасында қызмет еткеніне 2 айдай уақыт болыпты. Тағдырдың жазуымен сол күні әріптесінің орнына кезекшілікке шыққан. Күнде баласының түскі асын әзірлеп асыға күтіп отыратын әкесі сол күні онымен соңғы рет сөйлескенін сезбеген еді. Тапсы күні жұмысқа кеткен күні папасы әбеттің уақыты болғасын, енді Мейірхан қашан келесің балам десе, нет пап, я чуть-чуть попозже приду деп сүй деген. Соның аяғы уже басқа жақтан хабар келді звондап, Мейірхан сондай шамалы неге ұшырады деп. Әкесі барса, ол уже ешқандай жарақат жоқ, бала уже кетіп қалған. Енді көрсетейін десе, ол баласын көрсеткен жоқ. Енді аяғы осындай болды ғой. Не айтайын, екі аяғымен үйден шығып кеткен баланы әбетке күтіп отқанда табытқа салып әкелді. Мейірхан дабыл түскен бойда Паллада дүкеніне жетіп, лаңкестермен атыс кезінде желкесіне тиген оқтан қаза болды. Қайғылы хабарды әкесіне қасындағы қызметтесі жеткізген. Аға, жүріңіз, жүріңіз, пошлите. Приходим, прихожу туда, хожу, хожу, шамалы жарасы бар дед, жарақаттан дед, жүрген жігіттер. Кіріп көріп шығайын деп едім. Тұра тұрыңыз, тұра тұрыңыз. Олар маған айта алмай жүр екен ғой. Мейірхан кетіп қалды деп. Сосын білінді ғой. Аяғы осы ғой балдар енді. Кетіп қалды балам. Шашыңыз жұласын ба, не қыласын. Папа, сенің қасында болам.
сенің қасында болам деп постоянно айтатын, постоянно. Қабыда кенже ұлынан айрылған әке Мирханның отбасын құралмай кеткеніне, артында ұрпағы қалмағанына қайғырады. Есенбай Тәжібаев ақтық сапарға аттанған баласының маңдайынан соңғы рет сүйе алмады. Оның мәйітін туыстарына көрсетпеген. Мирхан Тәжібаев анасының қасына жерленді. Елбасына күн туған шақта ерлік көрсетіп, өмірін құрбан еткен батырды елі ұмытпайды. Ең бірінші оққа шыққанда, ең бірінші барып осы қорғайым деп жаңа хабар түскеннен жүгіріп, қолына қаруын алып барған кезде алдынан қаншама халықтың жаңа жаудың ортасында жалғыз өзі қалып, сонда ерлікпен қаза тапқасын жерде. Мен де соны енді не қалды о баладан. Тек сол ерлігін білсе екен, сондай кеудесін оққа тосып жас болса да қорықпай сондайға барған ерлігін халық білсін, артындағы жастарға үлгі болсын, класстастары көрсін. Менің тек сұрайтыным сіздерден сол, енді Мерханнан басқа ештеңені алған жоқ, артында осы жасаған ерлігінен басқа. Гүлвира Сейтянова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Өмір басшылығы лаңкестік шабуылда адамын жоғалтқан әр отбасына төленетін өтемақы көлемін 5 миллион теңгеге дейін ұлғайтуды шешті. Бұл жөнінде Ақтөбе ақпарат орталығы хабарлайды. Бұған дейін 1 миллион теңгеден көмек беріледі делінген болатын. Елбасы тапсырмасымен құрбандар мен зардап шеккен бейбіт тұрғындардың жанұяларына әкімдік тарапынан барлық қажетті көмектер көрсетіліп жатыр. Опат болғандар арасында Паллада дүкеншісі, 44 жастағы Андрей Максименко, қылмыскерлер қарсысына кездейсоқ тап болып, жан берген 69 жастағы зейнеткер Николай Анищенко, 35 жастағы Михаил Матросовтар, күзет қызметкері 31 жастағы Мерхан Тәжібаев бар. Қалада 5-6 маусымда болған ланкестік оқиғаларда ауыр жарланған әскерлер оңалып келеді. Облыстық жедел жәрдем ауруханасында қазір 16 адам ем қабылдап жатыр. Бүгін түске дейін жансақтау бөліміндегі әскери қызметкермен ланкес палатаға ауыстырылған. Қарақшылық шабуылға күдікті оқшауланған қатаң бақылауда, қалған екі тәртіп сақшысының да денсаулықтары қалыпты. Жуық арада оңалту бөлімшесіне ауыстыру жоспарланып отыр. Ал облыстық клиникалық ауруханада қазір оқиғадан зардап шеккен бір адам жатыр. 38 жастағы Пантера қару-жарақ дүкенінің сатушысы жансақтау бөлімінен жалпы хирургия бөлімшесіне ауыстырылған. Ланкес сұққан пышақ оның өкпесін жарақаттаған. Жалпы облыстық ауруханаға ланкестік оқиға болған екі күнде 4 адам жеткізілген болатын. Арасындағы жарланған шабуылшыға сол күні ота жасалған. Қалған екі әскері кеше ем-домын аяқтап үйлеріне шығарылды. Хабарым жалғастырамыз. Түн Ақтөбеде тыныш өтті. Ешқандай төтенше оқиға тіркелген жоқ. Жаңалықтар да жоқ. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің ресми өкілі Алмас Сәдубаев бүгін осылай деп мәлім етті. Қалада антитеррористік операциялар әлі аяқталған жоқ. Ақтөбенің кіреберіс қақпаларында бақылау өткізу бекеттері күшейтілген тәртіпте жұмыстарын жалғастырып жатыр. Қаланың 41-ші Разиес ауданы маңындағы тас жолға да тосқауыл қойылған. Жол патрульдік полиция қызметкерлері көліктерді тоқтатып, жүргізушілер мен жолаушыларын жеті тексеруде. Көлік салоны мен жүк салғышы бірінші кезекте тінтіліп жатыр дегенмен, Алға, Мұғалжар және Темір аудандарына апаратын жол бойында көлік кептелісі жоқ. Өткен күннің басты жаңалықтары осындай, осы және өзге де хабарларымызды rikatv.kz сайтынан көре аласыздар. Амандықта жүздескенше.